Я услышала биыл әр мекеме Жамбушабаевтың 175 жылдығын өздігінше атап өтуде. Атауы датаға орай Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінде де халықаралық онлайн конференциясы өтті. Жиында 20-шы ғасырдың Гомер атанған әлемді жыры шарбаған әдебиет ауылының мұрасы кеңнен насихатталып, шығармаларынан сыр шертілді. Жамбыл Жабаев сан қырлы феномен тұлға. Ол қарымы үлкен жырау, теңдессіз айтыскер, суырып салма ақын, таңды таңға ұрған шебер жыршы. Олы қазақ даласында сан ғасырлық жолдан өткен жыраулық мектептің соңғы өкілі десек артық еместі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасын әрі қарай іске асыру мақсатында Жамбылдың ақындық мұрасы және жамбылтанудың өзекті мәселелері атты онлайн конференциясы өткізілді. Онда елімізге танымал жамбылтанушылар мен қоғам қайраткерлері және профессорлар қатысты. Онлайн жиында сөз алған Кабардин-Балкар елінің жазушылар одағының төрағасы Жамбыл Жабаевтың шығармасынан үзінді оқып берді. Благодарность моих казахских братьев в этот торжественный особенный день, посвященный 175-летию гения казахской словесности Жамбыла Жабаева, я бы хотел поклониться этой священной, богоприимной казахской земле. Знак вечной благодарности от имени всех представителей репрессированных народов, подвергшихся чудовищному геноциду, выразить еще раз безмерную благодарность за безвозмездную помощь, поддержку, приют, которую вы подарили нам в те тяжкие и трагические годы депортации. Огромное спасибо, братья и сестры. Мы с вами Тангызбы, Тілімізбі, Дінімізбі. Қаза, ұдайын жерінде сөзім. Жоқ, бүнше қырыр мұраттықта, сау қалпланы тұт ақыраттықта, балқар, шеттің мүш алынып, Жан Қарачай жерімізден тер салды. Сені айтыс ұста Жамбыл Жабай, бүгін байетлеге бұл түрк жері Бекбай, аны көрді, сезді балқар байет Бекбай, 175 болды жұртшы алып батырға, өмірлі аты барсын ал сатырда. Ол көп айтысылады, торлап шықты, тоқтамай, өшледі да шынықты. Ақыл ойдың алғыры артында өшпес те өлмес мұра қалдырды. Өмірі өрнекті, өнері өрісті, жүз жасаған Жамбылдың жыры әлемнің төрт бұрышына тарады. Өлең сөздермен өмір өткелдерін шарлап, күймен сөзді ағытқаны әмнеге аян. Оның шығармаларына өмір, уақыт шындықтарына суарылған дидактикалық сипаттағы отты жырлары мен ұтымды ойлары арқау болды. Жыралы, абыз, айтыскер, патриоттық өлеңдердің авторы, эпос жазушы Жамбыл Жабаевтың 2 ғасырға жуық мерейтойы, яғни 175 жылдық мерейтойын республика бойынша біздің университетіміз ең алғаш болып осы мерейтойлардың көшін бастап отырғандығы өте маңызды. Жастар үшін өте маңызды. Біз осы іс-шараны ұйымдастырғанымыз бұл әрине бізде білім алып жатқан студенттер, магистранттар, докторанттар үшін маңызды бір ғылыми тарихи оқиға болып отыр. Өйткені өзі жыр жазатын Жамбыл, өзі де жырға айналған Жамбылдың өмірін зерттеу әлі де болашақтың үлесі. Біз өзіміздің эстафетамызды осы жастардың қолына ұстатып берсек деген ойымыз бар. Аталмыш іс-шарада Жамбыл Жабаев ел тәуелсіздігінің тұғырын нығайтатын мықты іргетас екендігі туралы тұжырым жасалды. Сондай-ақ алдағы уақытта жоғары оқу орындарында Жамбыл тану атты арнайы курстарды ұйымдастыру жоспарлануда. Тиісінше арнайы оқулықтарды баспадан шығарып, білім беру үдерісіне ұсынылмақ. Айкер Мегізбек, Алымжан Мамытов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.